Армысыздар, құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында сіздердің көптен күткен ойлан тайм бағдарламасы. Жақындағана бір ғаламтор беттерін ашып қарасақ, логикаға еш тәуелсіз мамандықтар бар деген мәлімет шықты. Алайда достар, біз бұл мәліметке толықтай қарсымыз, және де кез келген мамандыққа логика керек екендігін бүгін дәлелдейтін боламыз. Олай болса достар, ойланатын уақыт келді. Эфирде ойлан тайм бағдарламасы, және де мен Ершат Жаскелеңұлы. Ендеше бастаймыз, кеттік. Қадірмен достар, күннен күнге ойлан тайм бағдарламасына өздерінің логикаларын шыңдауға келетін қонақтардың, нақтырақ айтқанда түрлі мамандық, ассорти мамандық иелерінің саны көбейіп келеді. Бұл әрине бізді қуантады. Бұл сөзімді неге айтып тұрғанымды қазір білетін боласыздар. Олай болса, ойланатын уақыт келді. Біз бастаймыз. Ендеше назарларыңызда бірінші команда. Бірінің есімі ақынмен болса, бірінің есімі батырмен тең. Достық командасы Исатай және де Ринат. Исатай Мұхамбетқалиев және Ринат Садыманов – достар командасы. Достық дегенде өмірлерінде бірінші қояды. Исатай деген жігіт Орал қаласындағы барлық көліктерді көзді ашып жұмып оңдайды. Өйткені ол жеке кәсібін ашып, бала кезден армандаған мақсатына жеткен адам. Көлік десе ішкен асын жерге қояды. Ал Ринат болса – программист. Күні бойы компьютердің алдында отырады. Қазірдің өзінде көптеген адамға пайдалы программалар шығарған. Ендеше қарсы алыңыздар. Исатай Мұхамбетқалиев және Ринат Садыманов – достар командасы. Қош келдіңіздер, жігіттер, достық командасы, жалпы көңілгелеріңіз қандай? Бүгінгі біздің ойынға қандай ниет, қандай ынтамен келдіңіздер? Көңілгей тамаша, бәрі керемет. Жеңіспен. Жалпы енді бізде сұрақ алғашқы қойылатыны, мысалы, достық командасы деп қойған екенсіздер жалпы. Неге деген сұрақ? Неге достық деген сөзді команданың ұраны қылдыңыздар? Достық командасы қойған себебіміз, біздер дос болғаннан кейін достық командасын қоямыз. Достықымыз ажырамас. Ал Наистай мырза жақында естіп едік, көлігіңіз сынып қойған дейді. Аман есен шықты ма? Онда да өзі шықты да. Жалпы енді өзімізге қатысты нәрсе. Олай болса, құрметті біздің достық командасы, қош келдіңіздер. Мына біздің ойлан тайм бағдарламасында негізінен жеңіске жету үшін адамның бойындағы екі қасиет керек. Бірі логика, екіншісі жылдамдық. Сіздің командада кім қайсысына жауап береді? Ортақтасында жауап беруге болады. Жылдамдық қайсатай, батыр болғасын. Логикаға Ринат, ақын болғасын. Ой, қалай кетті. Ендеше, қош емес шапалақ алдарыңызда болған достық командасы. Жаңа ғана назарларыңызда батыр мен ақын болса, ендігі кезекте біздің келесі команда. Қарапайым қазақтың жігіттері. 07-ші аймақ командасы. Дарын және де Рафет. Дарын Ситеков және Рафет Азизов, 07-ші аймақ командасы. Батыстың намысшыл әлі патриот жігіттері Дарын Ситеков өлкемізде сирек кездесетін мамандық иесі. Нақтырақ айтқанда құбыр жөндеуші. Қаламыздағы барлық су құбырлары осынау азаматтың еңбегі. Алайда соған қарамастан бос уақытында ән айтып, билегенде жаны сүйеді. Ал Рафет Азизов видеооператор және фотограф. Талай әншілердің бейнебаянын түсірген, қолының шеберлігінің арқасында бильярд ойынында жақсы ойнап қояды. Екі түрлі мамандық иелері болғанымен өздері ажырамас дос болып келеді. Ендеше қарсы алыңыздар. Дарын Ситеков және Рафет Азизов. 07-ші аймақ командасы. Құрметті жігіттер, қош келдіңіздер. Мына енді бірден сіздерді көргеннен кейін көрермендеріміздің алғашқы ойларына келген сұрақ Рафет сізге келіп тұрады. Не себепті, қалай есіміңіз жалпы Рафет? Рафет деген қандай мағынаны білдіреді? Рафет деген енді кішкентай дүниеге келген кезінде енді тумамыз болған, әкем әзірежан болғасын, біздің тумамыз болған. Молда кісі, сол молдаға себепкер қылып, Рафетті қойған. Бәрекелді, өте тұшымды, кереметтей жауап. Олай болса, Рафет, құрметті Дарын, мына командаларыңыздың атын 07-ші аймақ деп қойғансыздар. Жалпы өздеріңіздің патриот екендеріңізді білдіргілеріңіз келді ме? Әлпе, бүгін Батыс Қазақстан облысының атынан қадымды дүп өнер көрсетеміз деп сенімді отырсыздар ма? Иә, сондай себеппен келдік. 07-ші аймақ деп жаңағыдай тобымыздың атын қоюымыз себебі бүкіл облыс қарайтын болғасын,
тамашалайтын болғасын, осы ТТК 42-ні бүкіл облыс білсін, осындай батыстың жігіттері мені бүгін ойларын шыңдап атыр деп, ТТК 42 07-ші аймақ Орал облысынан екенімізді бүгін дәлелдеп отырғанымыз. Сол себеппен тобымыздың атын қойдық. Бәрекелді, бәрекелді. 07-ші аймақ ол біздің жігіттер, құрметті көрермендер. Олай болса, сіздің командада бүгін енді жеңіс үшін келіп отырсыздар ғой. Жеңіске жету үшін мысалға логика керек бізде, және жылдамдық керек. Кім қайсына жауап береді? Логика өзім бола ғой. Жылдамдыққа, яғни жылдамдық деген бүгінгі біздің ойынымызда әрбір сұрақты жетікті басқаннан кейін барып жауабын қабылдаймыз. Сондықтан да ол басты бір элементтердің бірі. Ендеше құрметті көрермендер, біз ойлантайын бағдарламасын бастаймыз. Назарларыңызда бірінші раунд. Құрметті достық, 07-ші аймақ, баршаңызды бірінші раундтың ережесімен таныстыра кетейін. Қазір назарларыңызға экраннан сіздерге үш суреттен беріледі. Әрбір тапсырмада. Сіздердің мақсаттарыңыз сол берілген үш суреттің бейнеленген дүниесіне сәйкес ортақ сәйкестігін табу. Өйткені бізде бірінші раунд ортақ сәйкестік деп аталады. Олай болса, түсінікті деп есептейміз, тетікті басуды ұмытпаймыз. Назарларыңызда бірінші тапсырма, кеттік. Ортақ сәйкестікті табу керек. Груша. Ал бірінші болып басқан 07-ші аймақ командасы жауап? Жауап бокс. Жауап бокс. Не себепті? Мұнда гараж бейнеленген. Гараж бокс, иә. Гаражда бокс дейді ғой енді. Мұнда қорап белгіленген. Көліктің үстінде қорап. Ол оқыста? Жаңағы боксшылардың қолданатын құралы. Бокс, груша деп айтылады да, орысша. Сол себепті орысша. Сонда соңғы жауап, нақты жауаптарыңыз? Бокс. Бокс. Бәрекелді, жауаптарыңызды қабылдаймын. Ендеше дұрыс, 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 дұрыс. Бұл бокс. Жігіттер кәдімгідей көлікпен де, спортпен де нақты хабарлар бар екендерін көрсетті. Бәрекелді, алғашқы ұпай 07-ші аймақта. Кеттік, жалғастырамыз. Келесі тапсырма. Сар. Келесі тапсырма. Бұл үш суреттен қандай ортақ сәйкестік көріп отырсыздар? Ал достық командасы талдап отырайық. Кәдімгідей дауыстап талдап отырайық. Дауыстап талдағаннан кейін барып бірден шығады. Егіз. Тез. Бір бастан көрі екі бас жақсы дейді. Талдап отырыңыздар бір-бірлеріңізбен. Не бейнеленген суретте? Ал бірінші суретте не бейнеленген? Бірінші суретте қыз бала шар ұстап тұр. Қыз бала шар ұстап тұр. Екінші суретте не бейнеленген? Екінші суретте жаңағыдай сыңар белгіленіп тұр. Негізде. Үшінші суретте енді орысша айтқанда глазок. Глазоктан қарап тұр. Енді кішкене логикаларымызды қосып үш суретті біріктірсек, іштерінде қандай бір ортақ дүние бар? Элементтерге қарай. Взглядта, көзқарасы бар. Ойланайық, командалар ойланайық. Мысалға егіздер тұр. Көмектесең, қолдары істетіп ұстаңыздар. Егіздер тұр. Егіздерді басқаша қалай атауға болады? Басқаша, орысшасы емес. Қазақшасы. Қазақшасы басқаша қалай атауға мысалы. Егіздерді кімдер олар? Сыңар. Сыңар. Тағы не деген бар? Кіндік түкте қатысы жоқ. Түкте қатысы жоқ. Екеуіне қатысты да олар бір-біріне кім болып келеді мысалға қалып? Аға иә. Арағаты дамытайық енді, көмектестім. Дауыстап айттыңызшы сәтен, ал деп айттыңыз жаңа? Ағайында. Ағайында болып келеді бір-біріне. Ағайындардың түк қатысы. Тағы болып басқаша қалай айтуға болады? Ағайындардың түк қатысы жоқ. Мына екінші суретте ағайынның түк қатысы жоқ. Тағы бауырлар. Болады, енді бірақ мұндайды бауырлар дегенде. Дөп түстіңіз дарымызда. Ал енді ойланайық, үш суретті қосайық. Ортақ
нәрсе үш суреттегіде бір дүниеге ортақ болады. Бауырлар. Суретте қарайық, суретте. Тағы не бейнеленген суреттерде? Шар. Енді бауырлар. Бізде уақыт шектеулі. Арнайы жауап беретін лимит бар. Кімесе жауап керек бізге. 5 секунд уақыт қалды. 3, 2, 1. Бірінші жауап басқан. Жауап, жауап, орысша болу керек пе, қазақша болу керек пе? Жауап, қазақша болу керек. Қазақша болу керек пе? Қазақша, жаңағы бізде қарап отыр. Көз қарас деген сияқты. Көз қарас деген сияқты. Не себепті? Взгляд. Не себепті? Енді бұлардың бұл суретте енді жаңағыдай қарап тұр. Қыз бала бәрі қарап тұр мысалы. Бауырлар. Сол мағынада мысалы келісіп айтқан. Жақсы, қабылдаймыз. Көз қарас дедіңіздер. Соңғы жауаптарыңыз. Соңғы жауаптарыңыз. Бәрекелді. Е, не деймін? Дұрыс емес? Дұрыс емес. Басқа ештеңе айта алмаймын. Басқа ештеңе айта алмаймын. Біз ойлануға тағы мүмкіндік бар ма? Тағы жауап беру. Уақыт шектеулі. Тағы мүмкіндік бар. Ал бір көмек берейін, содан кейін көрейік. Жаңа мына суретті мынау дедік. Бауыр дедік та. Бауырларымыз. Бауырлар, бауыр деп алады. Енді қалған суреттерге қараңыздаршы, тағы не бейнеленіп тұр суреттерде? Не шар, қандай шар? Жүрек. Сонда бұл жауап қандай? Тез тоқша алып көреміз. Жүрек дедіңіздер. Жүрек. 5 секунд уақыт. 1, 2, 3, 4, 5. Енді жаңа бірінші сурет не дедіңіздер? Жүрек. Бірінші суретті. Қыз бала. Жоқ, мына егіздерді неге айттыңыздар жаңа? Бауырлар. Бауырлар. Екінші суретте не бейнеленген? Жүрек. Жүрек. Ал үшінші суретте не бейнеленген сонда? Үшінші суретте енді қыз баланың. Есіктен қарап тұрған. Өкінішке орай, жоқ, жауап жоқ, жауап жоқ. Бізде де уақыт шектеулі. Бұл сұрақтың жауабы былай. Көз, бауыр, жүрек. Яғни адамның дене мүшелері. Өкінішке орай, бұл сұрақтың дұрыс жауабы табылмады. Бәрекел, жалғастырайық, жалғастырайық. Кеттік, логикаларымыз қосайық. Екінші тапсырма, үшінші тапсырма. Ойламай қалды. Бұл үш суретте отырып сәйкес келе алады. Қайық шықса. Мынау қалай үшінші суреттегі қалай айтамын? Келмей ме әлде қалай? Білмеймін мен де. Өздеріңіз әзірге ойланып қараңыздар. Не бейнеленген? Талдаңыздаршы, үш суретте не бейнеленген? Дауыстап талдаңыздар. Біріншісінде қайық пен адам таңдаған. Екінші суретте? Екіншісінде ол ақша. Иә. Үшінші суретте? Үшіншісінде енді біз түсінбей отырмық мына жерде. Ол қалай атау болады оны? Қалай? Қалай атайды бұны? Мысалы ол ақша салатын жер ол. Жоқ, аты қандай ол? Аппарат. Орысшасы аппарат па? Жоқ, аты қандай ол? Ол құрылғы аппарат деген. Жоқ, бұл жалпы қалай аталады бұл деген? Жазып тұр. Қалай? Кошелек. Ә? Кошелек. Кошелек. Жоқ, жазып тұр, жазу бар анда. Қандай кошелек? Киви. А, ойланай қал. Та, аппаратты ұстып, қыса қайық. Бірінші суретті қайық деп қарамаңыздар. Бірінші суретті. Сонда түсініп отырсаңыздар енді, жауап керек пе? Екеуінің несі жоқ қой, связкасы жоқ қой. Ренат, ойланай, ойланай. Исатай. Су. Ойланып отыр. Мысалы көп ақшаны не деп айтады? Миллиард, миллион. Миллион деген сөздің басқаша қалай айтады? Миллиард. Басқа қалай айтады? Миллион деген сөзді басқаша қалай айтады мысалы? Экспо. Жігіттер, сіздер логикаларыңыз Атырау жаққа ма, бұл жаққа біз қалып Оралда емес әйтеуір бұл жақ кетіп қалғандай. Ойланайық. Ал бірінші суретте не? Бірінші суретте отпуск. Тағы да. Демалыс. Мен жаңа айттым сіздерге, қайық деп қарамаңыздар, басқаша қараңыздар.
су. Судың жағы. Адамдар демалыватыр. Немен демалыватыр? Ненің үстінде отыр олар? Банан. Ба? Банан. Банан. Ал енді арасы жалғастырайық. Екінші суретте не бейнеленген? Ақша бейнеленген. Үшінші суретте? Үшінші суретте терминал, да? Терминал. 10 секунд уақыттарын жауап. Қандай кәшілер? Киви. Киви. Бір сүретті ал дегенізді? Банан. Ал сонда ақшаны тағы да басқалай қалата қолады? Банкомат. Банан. Ақша болатын болса. Бұл ақша не деп айтады? Миллион дедіңіз. Банк. Миллион деген сөзді басқаша қалай атайды? Ганары. Жоқ, миллион деген сөзді қалай атайды басқаша? Ау, о, өзіңіз тайма. Біздер жауап таптық. Фрукт, фрукт. Киви. Лимон дейді ғой, лимон. Лимон. Лям. Лям. Жаңағыдай анда отырған кісілердің суреті енді астында тұрған нәрсе бір бананға келіп тұр сәйкес. Не деген ақылды кәдімгі. Не деген ақылды. Сондайым бар. Тауып алды. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл жеміс жидектер. Бәрекелді, бәрекелді. Жалғастырайық. Бәрі алдар. Достық командасы. Ойланайық. Кеп келесі тапсырма. Қар, гүл, доп. Өте оңай сұрақтардың бірі. Сол. Ортақ сәйкестік бұнда қандай? Тетіктуас жауап береміз. Достар командасына берейік жауапты. Достар командасы жауап бар ма? Логикаларында ойластырсын. Өзіміз қатамыз. Ал, өте бір жеңіл сұрақтардың бірі. Өте, өте көлемі. Ал, бірінші ол басқан. Бұл деген. Достар. Бұнда бірінші суретте қыс мезгіл белгілеген. Бұнда екінші суретте көктем. Ал, үшінші суретте жаз мезгіл белгіленіп тұр. Сондай жауаптарыңыз? Мезгілдер. Үш мезгіл. Үш мезгіл. Жыл мезгілдері. Жыл мезгілдері. Дұрыс, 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 дұрыс. Бәрекелді. Айттым. Өте жеңіл. Өте жеңіл. Ал ендеше келесі енді кішкене қиындау болуы мүмкін. Көрейік. Келесі тапсырма. Бұл сұрақтың жауабы қандай? Кім айтады? Қай команда айтады? Біл жылқы. Жылқы құтты. Ана шеші дұрыс. Ойландыр шеш. Сендерге беріп отыр. Ойландыр. Жынданып отыр. Онда дейтін. Біз мысалы жауабын тауып отырып, бірақ сендер ойландыр. Онда тауып еліміз. Бұл дейтін не ғой? Ал ендеше ойланайық, ойланайық жігіттер. Жауап енді қатты емес, қатты қиын сұрақ емес. Бұл сұрақтың жауабын ойланатын ойындарды ойнайтын адамдар таба алады. Король қаса. Ал 07-ші аймақ жауап қандай? Бізде жауап бұл жерде енді бірінші суретте хан, король, батыр, батырдың белгісі. Күш қуат, мүш. Күш қуат, мүш. Күш қуат. Мош. Жауаптарыңыз. Жауап сол. Күш қуат. Бәрекелді қабылдаймыз. Жүйрік. Дегенмен дұрыс емес. Жоқ, күш қуат емес. Давай, давай, тырысып көрейік. Жауапқа ешқандай. Қатысы жоқ. Тағы да қайталап айтайын. Бұл сұрақтың жауабын ойланатын логикалық ойындарды ойнайтын адам табады. Қандай көмек кетті? Қандай көмек кетті? Күшті көмек кетті? Майлы көмек кетті? Сенілі көмек кетті? Бірінші суретте не? Бірінші суретте? Алыстан ойламаңыздар. Бірінші суретте не дегенінген? Батыр. Король. Хан. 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 Екінші суретте? Құзыр жылқын... Үшінші суретте? Піл. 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 Сонда жауап? Король. Жылқы. Піл. Жауап? Жауап? Жауап, қарап. Шу, қайда кейсет? Қайда кейсет, шу. Мінекей, логикалық ойындарды ойнамайтындарыңыз көрініп тұр. Хан, жылқы, піл. Қайда кейсет?
5 секунд уақыттарыңыз қалды. Сосын бір-бір жауаптан қабылдайын. Ха? 3, 2, 1. Ал, жауап. Досы командасы. Ойланып тұрып қойынды, ойланып жатқанды. Ал, ойланып отырсаңыз. Өзі шаймақ, жауап керек қандай да бір өзіңіздің. Жауап беріңіз. Король, жылқы, піл. Король, жылқы, піл. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Мінекей жігіттер ақыры жауабын таба алмады. Король, жылқы, піл. Шахматта кездесті. Соны айтқым келген негіз. Ойдардағы фигуралар. Бүгінгі орай бұл сұрақтың жауабын табылмады. Дегенмен де біздің алғашқы бірінші раунд өз мәресіне жетті, достар. Бірінші раундта жеңіске жеткен логикалары енді-енді қосылып атқан 07-ші аймақ командасы жетті. Я, достар, ендеше жалғастырайық. Назарларыңызда екінші раунд. Жігіттер, қалай? Логикаларыңыз келе жатыр ма? Шабыттарыңыз оянып жатыр ма? Оянып жатыр жарайды. Екінші раундқа дайынбыз ба? Дайынбыз. Дайынбыз. Дайын болсақ, екінші раундтың ережесімен таныстырайын. Екінші раундтың атауы теңеу деп аталады. Яғни қазір сіздерге назарларыңызға екі сурет береміз. Екі суретті қосып, тең болады, үшінші сурет не? Соны табуларыңыз керек. Яғни екі суретті қосуларыңыз керек. Түсінікті ғой. Ал ендеше сіздерге солай шабыттарыңыз қалмасын, сіздерге кішкене логикаларыңыз келсін. Тілектеріміз сол, жалғастырайық. Бірінші тапсырма, кеттік, бірінші теңеу. Бұл не? Үшінші сурет қандай? Ал, мөлдетші аймақ. Бұл жерде так, бірінші көрсетіп тұр, бағдар, мысалы желдің бағытын көрсетіп тұр, үшіншісінде шамды көрсетіп тұр. Бұл жерде жауап бағдаршам. Бағдаршам. Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы жауабымыз. Нақты соңғы жауаптарыңыз сол болса, бағдар шам. Дұрыс, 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 дұрыс. Бағдар шам. Үшінші көрермен. Біздің 07-ші аймақ басында бірден тек ойламастан жауап береді де, содан кейін кішкене ақылдаспай тұр мына жер. Шабыттары басталма. Ал кеттік көрейік. Екінші сұрақ. Бұл қандай теңеу? Дүк. Ау, дәл солай дүк басасыздар ма көрейік? Ау, достар, командасы, достар. Бірінші рет, бірінші рет. Жауап? Оляну айтты. Жоқ, жауап тауып тұрмын сөйлемен деген. Жауабы қандай келді? Сізді жасыруға болмайды, жатыр айту керек. Жауап, жауап. Солайсы. Манадан бері соңғы жауаптарыңыз ба? Жоқ, соңғы жауаптарым. Сонда соңғы жауап қандай? Қандай жауап? Қандай? Жауап, жауап. Жауап. Дөңгелек. Дөңгелек? Өлшем бірлік. Дұрыс. Манадан бері бір раунд бойы ойлан, өздерінің жауаптарын достық командасы берді. Дұрыс жауап береді. Бірақ дұрыс емес. Ол өлшем бірлік емес. Ал. Типі не ғой? Жауап қандай? Рулеттің ұршасы қашасы ғой. Не ғой? Кетті бастыңыз. Қазақшасын білмей отырып, рулетті. Рулетті метровкасын, метровкасын ұршасы. Не істейді ол мен? Есеп. Ей, жоқ, есеп. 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 Соңғы жауаптарыңыз ба? Енді есеп бұл сандай қиын.
Дегенде тиын емес, бұл не деген не ғой? Жауап керек, сонда соңғы нақты жауаптарыңыз қандай? Нақты жауабымыз енді есеп. Есеп. Өлшем, өлшем, есеп. Өлшем, өлшем, қабылдаймыз. Өлшем бірікті. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес дегенмен жаңғы жасыңыз. Мұнда рулеткадан көріп тұрсыз. Рулетка. Әлде қабаққа дейді. Рулет. Мұнда рулетке, да? Я сөйті айтамыз рулет. Қабылдаймыз. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Қапыз, өлшеу дедіңіздер, канау дедіңіздер, жақын келе жатсыздар. Бірақта екеуін қосқанда не болады? Есеп, канау. Бұл үшінші сурет көмектесен құрал бір, құрал. Жаңа пайдаланатын құрал. Сол құралға мына екеуінің енді ортақ сәйкестігі бар ішінде. Жауап? Жігіттер, логика қайда? Екеуін қосқанда. Рафеттер терең ойланып отыр, пайдасын ойланып отыр. А, уақыт 10 секунд қалған екен. 10 секунд уақыттары қалды. Екінші тыйын. 3, 2, 1. Ал, бір жауаптан қабылдайын. Бөлші Чаймат, кез келген бір жауап беріңіз. Қанша жауап берсін? Жауап бар ма? Бізде жауап жоқ. Ойлайын, қанжақ бір жауап. Жауап жоқ. Сіз жауап бар ма? Жауап бұл жерде енді рулетке деп. Рулет. Дөңгелек деп аламыз. Дөңгелек деп аламыз. Жоқ. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Ендеше экранға назар аударайық. Үшінші сурет экранға. Калькулятор. Айттым ғой математикадан калькулятор. Жігіттер айттым. Санау, санау. Бәрекелді, жалғастырайық. Әліде сама келіп отыр. Теңеулеріміз бар. Кеттік. Келесі тапсырма. Рулеттен нормально айтып. Ал, мына екеуі басқанда. Температура. Жауап? Бұл жерде сразу айтуға болады. Температура. Қызу. Қызу. Басып өгіріңіз. Соңғы жауаптарыңыз ба? Иә, соңғы жауап. Ендеше қабылдаймыз. Дұрыс. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Қызу емес. Ей, бұл дейтін немес қой? Ойланайық. Үшінші сурет шығару керек қой. Екеуін қосқанда қой. Үшінші сурет шығу керек. Ей, мағынасы емес қой бізге керек. Бізге екеуін қосқанда қандай сурет шығу керек қой. Ал, достық командасы. Біз ол бұл сурет қарап, отбасы деп. Отбасы. Потому что айттым ғой саған екі суретті қосып шығару керек қой. Отты өшіп тұр. Мен дұрыс ойланбай қалдым. Екінші сурет бала басты. Браво. Осы жерде бастап кетті ғой. Адамдар осы сурет айтқым келіп отыр еді. Дұрыс, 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 дұрыс. Отбасы. Бәрекелді. Мінекей. Басты көргенде сәрекет көрді ғой. Енді оянып жауап берді. Бәрекелді, жалғастырайық. Кеттік, келесі тапсырма. Бұл сұрақты бірден табады деген ойдамын. Не ғой? Қанжық құлақ. Бір жерді алады. Екі құлақ болсын да. Ал. Сатқа бастың. Жауап. Құлақ қаппа, наушник. Құлақ қап. Бізді жауап қап. Наушник. Наушник. Бізді жауап. Қабылдаймыз. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Ат давай, давай. Біз одан сүйекке қарап. Жетеміз, жетеміз қазір. Саңырау құлақ деп айтамын. Саңғырау құлақ деді. Сөз, сөз. Браво! Неге, неге, неге саңғырау құлақ? Мұл саңғырау құлақ. Мұл саңғырау құлақ. Мұл саңғырау құлақ. Құлаққа тағады. Құлаққа. Құлаққа. Содан? Біз естейміз. Ол саңғырау құлақ. Қинамайын, қинамайын. Дұрыс, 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 дұрыс. Бұл саңғырау құлақ екен. Бәрекелді, бәрекелді. Ауру жағын шәрдет тұр. Достық командасы өзіп келе жатыр. Ал олай болса жалғастырайық. Есеп 2-1. Достық командасы әзірге алда. Кеттік, келесі тапсырма. Ал, бірінші отбасқа 0-1 таймар. Түйе құс қой. Түйе құс қой, неге? Бірінші сүретте түйе, екінші сүретте құс. Бұл кәдімгідей жаңа, оңай түсіп түйе. Бұл түйе құс. Бәрекелді, 2-2. Келесі. Сондай болды. Олай болса, құрметті көрермендер, осымен біздің екінші раунд өз мәресіне жетті. Бұл раундта есеп 2-2 болғаннан кейін тең. Әзірге есеп 1-0, алда 0-7 аймақ. Сондаймыз ба? Сондаймыз ба біздер? 0-7 ғой.
Я, достар, мінекей, көңіл көтерілді. Достардың, жігіттердің логикасы шыңдалып келе жатыр. Ендеше, үшінші раундты назарларыңызға ұсынамыз. Өткенде нағыз үшінші раундта логика шыңдала түседі. Ендеше, достар, шошып көттіңіздер ғой. Үшінші раунд деген шын мәнде де логиканы өте қатты талап етеді. Өткенде үшінші раундтың атауы мақал мәтел. Қазір сіздерге үш суреттен тапсырма береміз. Сол үш сурет арқылы ел аузында жүрген тарихымызда бабаларымыздан өсиет болып қалған мақал мәтелдерді табуларыңыз керек. Мақал мәтел кітабын оқып дайындалып кетті деген ойдамын. Ендеше дайынбыз ба? Дайынбыз. Дайынбыз. Let's go. Бірінші тапсырма. Бұл қандай мақал мәтел? Сәлем айт. Күшті мақал мәтел. О, жігіттер көптен бері мақал мәтел оқылағандары. Біртінде, біртінде башылайын деп тұрған сияқты ғой. Қаныңды, бірінші суретте не бейнеленген? Енді үлкен кісінің екінші суретте? Қария берілді. Екінші суретте сәби, үшінші суретте. Қалай еді? Ер жігіттің бейнесі бейнеленіп тұр. Нақтырақ дұрыстап қараңыздар. Үшінші суретте ер жігіт емес. Кім бейнеленген? Мысалы, телеохранитель дейді ғой, орысша да? Оққағар. Оққағар. Сонда болды, мақал мәтел шықты. Тұра тұра тұра. Сөйтіпті басқаннан кейін бірден жауап береміз. Қарамыш ба? Жауап керек, жауап керек бізге. Бірінші суретте кім бейнеленген? Қария. Екінші суретте? Отқар. Үшінші суретте бала бейнеленген. Жоқ, бірінші суретте қария, екінші суретте бала, үшінші суретте отқар. Сонда мақал мәтел не шығып тұр ғой? Айтыңыздар. Сол сөздерді қосыңыздар. Қария, бала, отқағар. Қош, қош. Айтшы. Қария. Бірінші тапсырманы әрдайымда оңайын беретін едім. Сіздер оңайына ойланасыздар да қиынына бірден жауап беріп отырсыздар. Бір жыл. Бұл жерде отқағар деген бір жыл сияқты ма? Он сегіз жақты уақыт өтініш көрі. Отқағар деген соңғы сөйлем сияқты. Отқағар соңғы. Нақты енді отқағар деген болмайды. Иә, оны түсінді. Мағынасы бар. Қария бала отқағар ол. Екі, бір, ал жауаптан керек. Құрастырайық ал, көрейік. Бірінші жауап, мүлжеті шаймақ, тетікті басып қойыңыз. Жағы жақып қойық. Ал жауап, қандай? Ойға қандай мақал мәтел түсіпті? Қария, бала. Екінші сөйлетін ал дейді. Қария, бала, отқағар. Қария емес, ата. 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 Ата көрген. Қалай? Ата көрген. Ата көрген. Ата көрген. Отызар ма? Ата. Кеттір, кеттір аузымен. Енді. Ата көрген отқағар. Ата көрген. Отқағар деп көрген. Өзінің Исатай Мырза мақалы жер шығарып атыр. Авторыңыз. Авторыңыз. Қанса оңыздар, кітапқа енгізілдіңіздер. Ата, бала, және де отқағар. О, бала. Ал, уақыт бітті. Жауап бар ма? Жауап жоқ. Жауап бар ма? Жауап жоқ. Жоқ. Өкінішке орай жауап жоқ. Бұл жауапты өзім айтуыма тура келеді. Оңай айттың ғой. Ата, баланың қорғаны. Көрдіңіз енді. Ата баланың қорғаны деген кереметке мақал мәтел деген айтпай ма? Атаң барда панаң бар, атаң барда данаң бар, атаң көре тұрғанда еш нәрсе жоқ алаңдар деген сөздердің қысқаша нұсқасы. Бәрекелді, жалғастырайық дегенмен келесі мақал мәтел табады деген ойдамыз. Кеттік, келесі мақал мәтел. Бұны қалай табады екенсіздер? Ай, күмәнім бар. Бұл екінші суреттегі.
Бұл мақаматты 3 миллион құралғанды. 3-ті бары. Но қалып тағып көттір. Но. Ақшаны мүйге дейді. Но ақшаны мүйге дейді. Екіншісі ақшаны мүйге дейді. Но. Жігіттілігі сонда. Бар ғо? Алтын. Ер азаматтың міндеті не жалпы? Ақында не істейді, ойламайды. Ойламай, ойламай. Ақындар, батырлар. Сөйлен мұнадан бастау өріп көтін, сөйлен мұнадан бастау өріп көтін. Сөй өріп көтін, сөй өріп көтін, сөй өріп көтін, сөй өріп көтін, сөй өріп көтін. Езді күнті қасып, еңбекті өзіңі қалғанды. Көмек ретінде айтайын, қиналып кеттіңізді, достар. Екінші сүйреп бақа. Қапы бұл символ ретінде, ырым ретінде үйде қойылатын нәрсе. Не үшін қойылады? Ақша көбейсің деп қойылады. Қапы дәулет, дәулет деп бірден сол мақамат ергішіне сөзді айтайын, бұл дәулет дегенің белгісі. Сонда бір сүретте бейнеленген. Бірден табуға болады. Ал, 07 аймақ, жауап. Жоқ, достық командасы жауап. Ер жігіттің дәулеті. Ер жігіттің дәулеті күшіне деп. Ер жігіттің дәулеті күшінде. Так, сізде қандай жауап бар? Еңбек түрі зейнет деген сияқты ғой енді. Еңбек. Еңбек етсе ерінбей тойларын білмеген сияқты. Тек енді мында символ. Өкінішке орай сіздің жауабыңыз дұрыс емес, дұрыс емес. Бірақ кішкене мақал мәтелінде бар сөздерді айтып кетесіз. Бұл мақал мәтел 300-ден құралған болды. Жауап бар ма? Не жетіп жай ма? Жарықтарын сөндіреміз, жарық қымбат бізде. Еңбекке қатысы бар ғой. Екінші сурет дәулет деп айтты. Бірінші суретте не бейнеленген? Немесе кім бейнеленген? Ер жігіт. Ер жігіт. Ал үшінші суретте не істеп жатыр? Еңбектен жатыр. Ақыл. Сонда міне. Міне. Ер жігіттің еңбегі. Дарын. Дарын бұл. Дәл қатыс. Дәл қатыс. Сонда жауап. Ер жігіттің. Ер жігіттің. Несі? Еңбегі, ер жігіттің еңбегі. Ер жігіттің еңбегі. Мұна картин көмек сөйлеп қойды. Еңбек үшінші сөйлеп тұрды. Үшінші сөйлеп тұрды. Ер жігіттің дәулеті. Ер жігіттің еңбек. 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 Чай қолмар. Сен сізді бас жауап беру керек. Жауап жауап. Сәт, ер жігіттің дәулеті еңбекте. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ер жігіттің дәулеті еңбекте. Ер дәулеті еңбек дейді. Дәулеті тапты, тапты, тапты. Кет, жалғастырамыз. Келесі мақамат ел. Келесі мақамат ел. Әзірге достық командасы алда келе жатсыздар. Енді бұл өте бір танымал, баршамыз білетін мақамат ел. Кезінде, мектеп кезінде көп айтатын еді осы мақамат ел. Асқананың үстіне кіргенде ал, нөлдейді шаймар. Ас қос. Еңбегі тұтқан шықты. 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 Қай дейді? Қабылдаймыз, қабылдаймыз. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Ол мақамат емес. Ал, дұрыс команды жауап. Өле жегенше бөледі. Міне, міне, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Браво, дұрыс, дұрыс. Қауіп кетті. Бірінші суретті Исатай жақты отырған. Жақын мақамат елі олсы, бірінші сауыты. Жағын сөндіреміз, бәрекелді. 2-0, дұрыс командасы жақсы алды келді. Сет келесі тапсырма. Өт сасынды стадион, сасынды стадион. Келесі мақамат елі. Құлымшақ. Тау. Тау. Құлымшақ, тай деуге болады енді бұны.
Ал, ойламай, ойламай. Дәмізден ой жер қолтыған сақты. Үйінде қалса. Тай. Сол екінші сүрттен не үйленген? Үсті атыр. Тауған тауқын отыр ғой жоғары. Үшін сүртте. Үшін сүртте. Сонда? Пауға шық бәтір, да? Баланың бейнесі. Енді балаға, жалпы кез келген ер азаматқа, қазақтың жігіттеріне арналған мақамы тел. Өзіміздің көне тарихымызды насихаттайтын, жалпы қандай халық болғанымызды көрсететін, бірақ балаға қатысты айтылған енді. Сонда бір сурет, айтайық, бір сурет не? Не бейнеленген? Тай. Бірінші сүретте тай емес, бұл жерде бірінші сүретте қолыншақ бейнеленген. Қолыншақ тай деп алайық, тай деп алайық. Тай ғой енді. Мен сізге көмектесейін. Өйткені баланы сәйкестендіріп алынған мақсат. Тай. Екіншісіне. Екіншісінде бұл жерде. Не істеп жатыр ол? Талпына жатыр, да? Жоқ, тауға не істеп жатыр? Өрмелеп жатыр. Тағы қалай бастық. Тағы да өкінішке орай, ол сүйкен уақытымыз қалыпты. Жауап, жауап, істеріңізді. Не осы сүйкен? Не осы сүйкен? Ойланай атыр, ой, жетті атыр, осы осы мақалам атыр. Ойланай, ойланай, өте аз уақыт қалып. Үш, екі, бір. Ал, бір-бір мақалам атырден қабылдайын. Көз іштей ма? Вариант жоқ, вариант жоқ, ойшы. Мүмкіндік берем? Бүгін жоқ. Жоқ, жауап жоқ. Бұл мақалам атыр былай. Тайға мінген балаға жарасат деген қазақтың мақаматылы жүйесі айтқан деген бастау керек деп. Ал ендеше соңғы мақаматыл бұл мақаматыл деп кім жауап береді? Көрейік достар, кеш мақаматыл. Ой, ішіне сүп потерян. Сәлем айтты, мен үшін. Бұл мақалды енді таба алмасаңыздар ерік болады. Ал. Өз жетінші аймақ. Не ғой? Типу дейтін не ғой? Типу қалай? Указывайте татыр, баланы бесіктен жеді ма әлі сонда әлде ғой? Не, жоқ, баланы бесіктен жеді керек. Жауап, жауап, сонда қандай? Не, олан шеше. Жауап, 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 жауап. Сүрікке қарап біздіңізге жауапты. Не бейнеленген? Сүрікке қарап бейнеленген. Ал. Тәрбие талбесіктен басталады. Тәрбие талбесіктен басталады. Бірінен. Дұрыс. Браво. Дұрыс, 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 дұрыс. Ол болса, көрермендер үшінші раунд өз мәресіне жетті. Үшінші раундта нағыз мақал мәтелдер сайысына қатысатын әрдайымда қатысып жүрген жігіттер екендігін дәлелдеген достық командасы Исатай және де Ринат дәрекетті жігіттер. Я, достар, бүгінгі біздің ойлантайын бағдарламасындағы ойын расымен де тартысты өтуде. Екінші раунд тең-бе-тең аяқталғанымен де, үш раундтың қорытындысы бойынша қазіргі таңда есеп 1-1. Олай болса, қай команданың бүгінгі ойында жеңіске жететінін соңғы 4-ші раунд анықтайды. Ендеше назарларыңызда 4-ші раунд. Я, жігіттер, 4-ші раундтың ережесімен де таныстыра кетейін сіздерді. Жалпы 4-ші раундта қазір атауы оның жұлдыздар көзі деп аталады. Яғни қазір біз сіздерге танымал әлемге, Қазақстанға, Ресей, жалпы баршамызға да танымал адамдардың көздерін ұсынамыз. Көздер арқылы, бүкіл әлемдік болуы мүмкін. Көздер арқылы қай жұлдыз екендерінің анықтаулары қажет. Сондай-ақ, ескертейін, 4-ші раундтың өзінің ерекшелігі бар.
қазір мысалы 3 раундты қорытысы бойынша командалық есеп 1-1 болса, 4-ші раундтағы әрбір дұрыс жауап 1-1 балл болып саналады. Яғни кімнің жеңіске жететіні 4-ші раундта белгілі болады. Олай болса, түсінікті болса, кеттік. 1-ші жұлдыздың көзі. Бұл кім? Бұл. Бұл кім? Танымай екен. Кім ол? Бұл кім? Железный қазақ емес. Ал, Железный. Бұл жерде Қазақстандық әнші Кәмшат Жолдыбаева. Кәмшат Жолдыбаева дейді. Соңғы жауабыңыз ба? Соңғы жауап. Ал, неше, көрейік. Екінші сөйлет кім екен бұл? Кәмшат Жолдыбаева. Дұрыс. Кәмшат Жолдыбаева. Қалай ғана танып қойдыңыз? Бір ба. Кәмшаттың концерттерінен қалмайтын нағыз жанкүйер екенін көріп тұр. Сондай бар ма? Мен жарығымызды сөндірейік, тетікті басайық. Кет, келесі жұлдыз. Бұл кім? Тағы да басқан. Титаник дейді. Титаник жаңа кім? Аймақ? Жо-жо. Брэд Питт па? Жо-жо-жо-жоқ, Брэд Питт емес. Брэд Питт болар? Біз жауап. Жауап. У меня жауап бар. 5 секунд уақыт. 1. Жауап. Жауап? Жауап, жоқ. Леонардо Ди Каприо. Дұрыс! Леонардо Ди Каприо. Дұрыс. Бәрекелді. Есеп 2-2. Жақсы келе жатырмыз. Кеттік. Келесі жұлдыздың өзі. Бұл кім? Бұл кім? Типті осы жауап береміз. Бұл кім? Кім едің сен? Ал, Жанар Дұғалова. Дұрыс емес. Ал, жауап беру мүмкіндігі 7 шаймақ сіздерде. Сіздердің ойларыңызша кім бұл? Кім? Бұл жерде. Жауап. Жания Құрған, Қазақстан эстрадасының әнші қызы. Ал, Мадина Садуақасова деп, достық команды жауап бер. Дұрыс емес. Ал, Бенжі Шаймақ. Тағым деп қамыстыр ал. Айдана. Кетті бас жоқ береміз. Ал, Бенжі Шаймақ жауап. Айдана Меденова. Ойланбайсыздар, бір-бірін жауаптарын жауап отырып шақтыр. Жоқ, дұрыс емес. Айдана Меденова емес. Айдана Меденова десем. Дұрыстап қарай көздеріне. Бізден тануға болады ғой көздерінен. Көздері оның үлкілдейді. Ал? Үштері әндері бар дейсін. Ал, жауап. Біздер. Бірінші оқ басқан. Бірінші шаймақ сіздер. Айгерім Қалаубаева. Кім? Айгерім Қалаубаева. Жоқ, дұрыс емес. Шайғаны өлең айтып отырмын. Айтындыршы варианттарын. Ал, кім? Жоқ, вариант қолай алмайды. Ертегілер... Мен шай ғана құрысы бұлың айтып. Атлик көші маневр ұлып тұр оны. Құмет көрмеймін. Жауап. Қарай екші көздерінде. 10 секунд уақыт қалыпты. Ятқып. Жауап. Жауап. 3, 2, 1. Ешкім таба алмады. Ендеше бұл дегеніміз Мөлдір Әуелбекова. Өкінішке орай тамалмадыңыздар.
Дегенмен есеп әлі де теңесіп тұр. Есеп 2-2. Ал келесі жұлдызды табамыз ба, таппаймыз ба? Кет. Болдым. Кет, бас жауап береміз. Болдым. Рахметен, сен тану керексің болды. Индияның актері ма? Индияның актері. Очка пульдің әпіштік, тәжі. Жоқ. Қарай. Көтесіз, анағамады қарамаңыз, түрікке қарамыз. Құтыға қарай, қалай танымай тұрсыздар мен еткізден? Қалай ғана бұны танымай тұрсыздар. Бізінде бұл жүргет деген Алматыға келіп, бұл жүргетті сақпеттен. Сонда бір қай-қай болды. Ал, жауап бірінші опасқан досты командысы. Кім? Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы жауаптары. Тимоти дейді. Неге біліп жатсыздар? Дұрыс. Ал, есеп 3-2. Соңғы тапсырма. Тимоти соңғы мүмкіндік. Досты командасы. Ал, ендесе кеттік. Келесі жұлдыздың көзі. Ал, бір жол басқан. Тұрсынбек. Қабатып Тұрсынбек. Тұрсынбек қабатып. Батыстың жігіттері өзінің батыстың жігіттерін алыстан қабатып деген танып. Жүрекке сұрақ тұрған жүрекке. Дұрыс. Тұрсынбек қабатып. Құрметті көрермен, өздеріңіз байқағандарыңыздай, бүгінгі біздің жігіттердің логикалары расымен де бір-бірімен тең-бе-тең келді. Дегенмен де, бұндай сәттер бізде болады. Біз оған ешқашанда күмәнданған өкінген емеспіз. Олай болса, бүгінгі ойлантайын бағдарламасының қорытындысы бойынша есеп теңесті. Бүгін достық команды айтқандай, достық жеңіске жетті. Егерде сіздің мамандығыңыз өзіңізге қатты ұнайды, алайда сол мамандығыңызда кішкене логика жетіспесе, біз ойлантайын бағдарламасына сізді шақырамыз. Өйткені біздің ойында барша мамандар логикасын ашуға толық мүмкіндік бар. Ендеше кездескенше аман сау болайық.